Алдар көсе мен шық бермес шығайбай. Ерте заманда, елдің етек жеңі келте заманда, шық бермес шығайбай дейтін сараңбай болыпты. Мал мүлкіне есеп болмапты, бірақ байлығымен аты шықпай, сараңдығымен аты шығыпты. Сол шық бермес шығайбай үйіне ешкімді қондырмайды екен, қондырса дәм беріп оңдырмайды екен. Үйіне кісі келсе, жоғары шық деудің орнына айтатын сөзі «шығай» болыпты. Осыдан жұрт оны «шығайбай» деп атап кеткен екен. Шық бермес шығайбайдың аты естілмеген ел болмапты, оның шық әйін естімеген жан болмапты. Тандырлаған тас болса да, дәмін татам деген талайлардың тауы шағылған, құр ауыз қайтқан екен. Нақ сол тұста алдар деген қу бар. Алдардың алдамайтыны, арбамайтыны жоқ деген атақ та ел-елге жайылған екен. Ел аузындағы мәтелге айналған екен. Әй, алдарың қанша қу болса, шық бермес шығайбайды алдай алмас дейді жұрт. Осы сөз алдарға жетеді. Шық бермес шығайбайдың атын алдарда естейді. Шық бермес шығайбайды мырза бай етпесем, алдар деген атым құрсын деп, алдар атына мінеді. Шық бермес шығайбайдың елі қайдасың деп іздеп кетеді. Күн түн жүреді, ақырында елден іргесін аулақ салған, ен далада жалғыз үй отырған шығайбайдың үйіне келеді. Не істеп отыр екен бұлғу деп, атынан білдірмей түсіп, жабықтан сығалайды. Сығаласа, шығайбай сап-сары қазыны кесіп отыр екен. Бәйбішесі қамыр илеп, тоқалы бас үйтіп, қызы тырнаның жүнін жұлып жатыр екен. Осы астан татпасам алдар деген атым құрсын деп, алақанына түкіреді де, кеш жарық деп, жылмың етіп, үйге кіріп келеді. Бұлар да жылдам екен, алдар кеш дегенді айтып, аузын жиғанша, қоластындағыларын астарына тыға қойып, шығайбай таспаны, бәйбіше ұршықты, қызы тігіп жатқан көйлекті, тоқалы көсеуді қолдарын алып, отырса қалады. Түк білмегенсіп, қолдарындағы істермен айналысып, жай барақат бола қалады. Әй, әккі болған немекенсіңдер, мызғымас қу екенсіңдер дейді алдар ішінен. Амандасқансып, қол алысқансып, байға сүйкене барып, төр алдына отырып алады. Хей, өзің иегіңде бір тал қылшығың жоқ, сақал мұрттан тұлдырсыз көсеудей көсе екенсің, жұртты құртқан сұм боларсың, жүрсің жылмаң екен, бойың қылмаң екен, тұзақ үзген қу боларсың, қу болсаң да менен дым да тимес, дейді бай ішінен. Қайдан жүрген қаңғыбассың, қайда барасың, не естіп білгенің бар, дейді бай алдарға. Жақтырмағанын сездіре сөйлеп. Алдар көтеріле түсіп, күлімдеп, желдірте сөйлей жөнеледі. Көрген білгенім көп, жолда келе жатып, үлкен сары жылан көрдім, жуандығы тап өзіңнің астыңдағы сары қазыдай. Артық кем қып асырмай, шын айтқанда жасырмай, таспен ұрып жібердім тоқал тыққан басындай. Бұл шетіп, иленіп, бәйбіше астындағы қамырдай. Өтірік болса сақалым жылынсын, қыз астындағы тырнадай. Бәрінде осының көріп келдім, асыңды пісір ұрламай. Осыны айтқаннан кейін бай, шоқ түссін тіліңе деп, астындағы қазысын лақтырып тастайды. Тілің тасқа бітсін, деп бәйбіше астындағы қамырын лақтырады. Жағың қарсын, деп тоқал етегінің астындағы басын жібереді атып. Тіліңе мерез шықсын, деп қыз етегінің астындағы тырнасын алып лақтырып жібереді. Қазанды аса бер, бәйбіше, дейді бай. Амалғанша, деген пішінмен. Бәйбіше қазанға ас салады да, піс қазаным бес ай, дейді. Отырайын он ай, деп алдар етігін шешіп лақтырып тастайды да, төрге жантая жайрасады. Қазан түнімен қайнайды, бірақ түсірілмейді. Қайнасаң қайна деп, бақшиып алдар да отыра береді. Мынау кәпір қашан жатады деп,
үн жоқ, түн жоқ сазарып, бай да орнынан табжылмайды. Ақырында бай шыдамай: "Әй кемпір, сал төсекті" дейді. Кемпір төсек салады, бәрі жатып қалады. "Жатсаң жат" деп алдарда қисаят. Байдың көзі ұйқыға бардау деген кезде алдар орнынан ұшып тұрып, қазандағы етті сүзіп алып, оның орнына тулақты турап-турап салып қояды. Бір уақытта бай тұрып, кемпірін оятады. "Мына ит ұйықтады білем, түсір асыңды тез. Уақытымен асымызды жегізбеді-ау ит" дейді. Бәйбіше қараңғыда асын түсіреді. Бай пышақты қолға алып жіберіп, "Жат жігітім, жат, сазайың осы" деп аузына бір кесегін салады. Түс өтпейді. Олай шайнайды, бұлай шайнайды, болмайды. "Етің не боп кеткен? Өңшең шандырма немене?" деп кемпірне ұрсады. Қатқан теріні ірідей жұтам деп түйіліп қалып май сұрайды. Кемпір кебежені ашып, аяққа май салады. Әдейі осыны аңдып жатқан алдар орнынан тұрып барып, аяққа салынған майды ала қояды да, оның орнына іргеден сиырдың жас тезегін алып, табағына салып қояды. Шығайбай аяқты ала сала, былжырап тұрған жас тезекті май деп қылғытып жұтып жібереді. Жұтып жібереді де, жүрегі айнып, лақ еткізіп құса салады. "Қаз орнына шандыр бердің, май орнына саңғақ бердің алжыған" деп аяқпен кемпірін бір тебет. Кемпірдің басы жарылып, ойбайлап қалады. Кемпірдің даусынан оянған болып алдар сыртқа шығады. "Бұл сұмбай менен көшін алмай қоймас, атыма бір зиян істеу мүмкін" деп атына барады. Атының қасында байдың да аты байлаулы тұр екен. Өз атының маңдайындағы қасқасы болмаса, екеуінің ешбір айырмашылығы жоқ екен. "Менің атыма" деп ойлаған қастығы болса, өзіне болсын деп өз атының қасқасына жас тезек жағып жоғалтады да, бай атының маңдайына бор жағып қасқа ат қылып қояды. Сөйтеді де орнына келіп жатып ұйықтап қалады. Етті майды жеп қойған алдар екенін, оның жұрттан асқан бір қу екенін бай біледі. Біледі де ішін ыза кернеп, "Тұра тұр бәлем" дейді. Алдар ұйықтады-ау деген кезде сыртқа шығып, алдардың аты екен деп өз атын жарып тастайды. "Міне жігітім, сазайыңды тартқыздым" деп қуанып, төсегіне келіп жатып ұйқыға кетеді. Таңертең бай орнынан тұрып жатып алдарға: "Мына кемпір бір қасқа ат өліп жатыр" дейді. "Қазыққа оралып жарылып қалыпты. Сенің атың болуы керек. Жалғыз атыңды бақпай қазан бағып жүрген не қылған сорлы адамсың" деп қарқ-қарқ күледі. Алдар миығынан күліп: "Қандай қасқа екен? Маңдайы тезек жаққан боқ қасқа болса менікі болар, бор қасқа болса сенікі болар" дейді. Бай Құдайдың дәл төбесінен қос қолдап ұрғанын сонда бірақ біледі де орнынан тұра жүгіреді. Жүгіріп барса, нақ алдар айтқандай өліп жатқан байдың бор қасқасы екен. Бай күйіп кетіп алдарға келіп: "Жоғалт қараң досым, енді мен сені көрсем көзім ағарсын" деп кейіп шығып кетеді. Сыртқа шығысымен кемпіріне: "Тез мені жөнелт" дейді. Әйелі ошақта пісіріп жатқан нанды оттан суырып бере қояды. Бай қойнына тығып жібереді. Мұны көре сала алдар жүгіріп шығады. Жүгіріп шығады да: "Е, байеке, енді бұдан былай жолығамыз ба жоқ па? Ақтық рет қазақ дәстүрімен көрісіп айрылсайық" деп бара байды қапсыра құшақтайды. Оттан жаңа шыққан нан байдың кеудесін күйдіріп кетеді. "Ой, жарай енді" деген сайын қыса түседі. Ыстықтан байдың төсін күйдіріп барады. "Оу, мына итшегіріңді ит жесін, мә" деп қойыннан нанды алып лақтырып жібереді. "О, байеке, ит жегенше мен жейін" деп алдекең нанды жерге түсірмей қағып алады. Бай енді кетейін десе алдар тағы жібермейді. "Оу, сұм, алатын наныңды алдың, енді нең бар менде" десе: "Етігім жыртылып, шұлғауым шығып жүр, бізіңді беріп кет" дейді. Байдың бергісі келмейді. Алдар аш кенедей жабысып жібермейді. Ақыры болмаған соң: "Әй, алсаң алшы, антұрған! Алда қараңды жоғалтшы, кәпір"
дейді. Алдар алғысын жаудырмалатып, күліп қала берет. Бай кетсімен кемпіріне жүгіріп келіп, «Ал, қызыңызды кейіндіріңіз» дейді. «Е, қызға жол болсын». «Бай мен келісіп, қызыңызды алатын болдым». «Жоғалары, жұртты жалмаған қуы көсе, саған бай қызын беретін бет» дейді. «Сенбесеңіз, өз құлағыңызбен естіп қалыңыз» деп сыртқа шығып, көп жерге барып қалған байдың артынан айғайлайды. «Әй, бай, қызыңды бермей жатыр кемпірің» дейді. «Әй, кемпір, бер бізді, жоғалт сол кәпірдің көзін» деп айғайлайды бай. «Әні, естідіңіз бе?» дейді алдар қасында тұрған бәйбішеге. «Мына кәрейт алжыған ба өзі? Елді құртқан бір қуаяққа қызын беріп құтырған ба?» деп таңғалады кемпірі. «Қатын қалашқа бой берген алдар ма? Анау мынау дегенде көнбестен жасауын буып қызды атқа мінгізет. Алдардың ойыны осындай болады» деп қызды қосағына алып еліне тартып отырады. Көкжан батыр мен Айдахар. Ертеде бір ханның үш қызы болыпты. Екі үлкен қызын ұзатқаннан кейін хан қолындағы қалған кенже қызын күйеуге беріп ойын тойын жасайды. Тойға қол астындағы бір кемпір мен шалды шақыртады. Кемпір үйде қалып, шал жалғыз өзі тойға кетеді. Бұл шал мен кемпір де ұлға зар екен. Құдайдан жалынып, күні-түні бала сұрайды екен. Шалы кеткен соң, кемпір қалың ойға батып жатып, ұйықтап кетеді. Ұйықтап жатып, ғажайып түс көреді. Түсінде ұзын бойлы қара кісі келіп, аян береді. «Мен саған 8 қарбыз бен 1 қауын берем, 9 балаң болады. Қауыннан туған кенже балаңның атын Көкжан батыр ғой» дейді. Кемпір көзін ашып қарағанда, қасында 8 қарбыз бен 1 қауын жатыр екен. Қауын қарбызды кемпір жалғыз өзі жеп, тойып алады. Тойдан шал келеді, кемпір шалға сырын айтпайды. Көп замай кемпір жүкті болады. 9 ай 9 күн дегенде кемпір толғатып 9 ұл табады. Кенжесінің атын Көкжан батыр қояды. Балалары ер жетіп балиғатқа толады. Балалар аңға шығып сейіл құрып жүреді. Балалары жоқта кемпір шал тысқа шығып қараса, тау басынан етекке қарай бір қыз қой жайып келе жатыр екен. Қыз қойын тастап, кемпір мен шалға келеді. Аман саулықты сұрасқан соң, шөлдеген қыз сусын сұрайды. Мейірімді кемпір қызға сусын береді. Манадан бері қыздан көзін айырмай ойланып тұрған қарт. «Бір үйде неше қызсыңдар» деп сұрайды. «Бір үйде 9 қызбыз» деп жауап қайырды қыз. «Ең кенжесінің аты кім» деп сұрайды қарт. «Ең кенжесі мен» дейді қыз. Сөйтіп қыз қойына кетеді. Кемпір мен шал қыздың үйіне барып, құдалық сөйлеспек болады. Кемпір мен шал өзді-өзді келісіп, шал атқа мініп жол тартады. 4 күн дегенде шал қыздың ауылына келіп, әкесімен сөйлесіп, құда түсіп қайтады. Болған әңгімені бастан аяқ кемпіріне айтады. Енді шал балаларын қайын жұртқа ертіп апарудың қамына кіріседі. Балалары бір-бір ат мінет, бір-бір түйе жетегіне алады. Бұл сапардан қалғысы келген Көкжан батыр, «Маған қызын сенсе берер, сенбесе бермес» дейді. «Жолда бір үлкен тау бар, соған бара жатқанда да, қайтқанда да қонбаңыздар» дейді. Көкжан батыр үйде қалады. Басқалары жол жүріп, бағанағы үлкен тауға күн батқанда әзер жетеді. Шалдың үлкен баласы, «Түн болды, қонайық» дейді әкесіне. Шал тұрып, «Көкжан батыр қонба деген, қонбаймыз» дейді. Түн қатып, жол жүріп, құдасының үйіне келеді. Бірнеше күн жатып, келіндерін алып қайтады. Қайтқанда жолдағы тауға тағы да кеш келеді. Балалары болмай, әкесін көндіріп, ақыры сол тауға қонады. Таңертең тұрып қараса, астарына мінген аттар мен жүк артқан түйелері жоқ. Мұнартқан тау, жым-жырт дала, жан жаққа жүгіріп малдарын іздейді, таба алмайды.
сөйтіп абыр-сабыр болып, шуылдасып жүріп, бір жартасқа келсе, бір айдахар аузымен құйрығын тістеп, барлық малға қара болып, иірліп жатыр екен. Шал келе сала айдахарға жалынады. «Ей малғын, ең болмаса малымның жартысын қайтарсаңшы» деп. Сонда айдахарға тіл бітіп, адамша сөйлеп, былай дейді. «Мен сенің малыңның бәрін қайтарайын. Егер сен үйіңдегі кенже балаң Көкжан батырды маған берсең» дейді. «Жарайт берейін» дейді шал. Жылан шалдың малдарын өзіне қайтарады. Шал балаларымен аттарына мініп, түйелерін жетектеп, бос малдарын айдап, үйіне келеді. Көкжан батыр ағаларымен әкесінің алдынан шығып, «Енді сіздерге мен жоқпын» деп, тұлпармен жандарынан жанап өте береді. Сол уақытта әкесі, «Шырағым, тым болмаса, жарыңның қасына бір түнеп кетсейші» деп жалынады. Әкесінің сөзін қайталап, ағалар да жалынады. Әкесімен ағаларының сөзін қимаған Көкжан бір түн тоқтап, жарының қасына түнейді. Ертеңіне Көкжан батыр айдахарға қарай жол тартады. Бірнеше күн жүріп айдахарға келеді. Келісімен айдахар Көкжан батырды алыс жерге алтын шашты қызды алып келуге жұмсайды. Көкжан батыр жолда бір салт атты адамға жолығады. Екеуі танысып, Көкжан батыр «Әңгім айт» деп қол қалайды. «Естігенімді айтайын ба, білгенімді айтайын ба» дейді танысы. «Естіген жалған болады, білгенімді айт» дейді Көкжан батыр. «Білгенімді айтсам, менің білетінім, түнде қарсақтың ізіне түсем» дейді. Екеуі әзілдесіп келе жатса, тағы бір салт аттыға кездеседі. Онымен танысып, оғанда «Жол қысқарсын, әңгім айт» дейді Көкжан батыр. «Естігенімді айтайын ба, жоқ білгенімді айтайын ба» дейді екінші адам. Сонда Көкжан батыр «Естіген жалған болады, білгеніңді айт» дейді. Сонда әлгі кісі «Мен аспандағы жұлдыздардың санын білем» дейді. Сонда үшеуі достасып келе жатса, оларға тағы бір салт атты кісі тап болады. Онымен де танысып Көкжан батыр «Әңгім айт» дейді. «Білгенімді айтайын ба, естігенімді айтайын ба» дейді олда. Көкжан батыр тұрып, «Естіген жалған болар, білгеніңді айт» дейді. «Мен жер үстіндегі барлық балықтың санын білем» дейді ол. Енді төртеуі достасып келе жатса, бір бай жұртына жар салып жатыр екен. «Кім тігілген алтын қабақты атып түсірсе, кім күресіп балуанымды жықса, соған қызымды беремін» деп. Жиналған жұрттың біреуі де байдың алтын қабағын атып түсіре алмайды. Балуанын да жығалмайды. Тойға кез болған Көкжан батыр бағын сынап, өнер жарысына түседі. Алтын қабағын атып түсіріп, өгіз балуанын алып ұрады. Жұрттан өнер асып, байдың қызын алады. Олжа қызын Көкжан қасына ерген әуелгі жолдасына береді. Қызды алып жол жүріп келе жатса, той болып жатқан тағы бір ауылды көреді. Ол да жамбы тігіп, балуан шығарып, қыз ұзатып, той жасап жатыр екен. Бұл байда жамбыны атып түсірген, балуанымды жыққан кісіге қызымды қосамын деп жұртқа жар салыпты. Көкжан батыр бағын сынауға тәуекел етіпті. Мұнысын жолдастарда қош көріпті. Жамбысын атып түсіріп, балуанын жер қаптырып, қызды алыпты. Екінші қызды екінші досына сыйлапты. Алтау болып жол жүріп келе жатса, қыз ұзатып той жасап жатқан үшінші ауылға кезігет. Мұнда да қызды қабағын атып, балуанын жыққан кісі алады екен. Көкжан батыр тағда балуанын жығып, алтын қабағын атып түсіріп қызды алады. Үшінші қызды қасындағы үшінші жолдасына қосады. Енді жетеу болып жолға шығады. Бірнеше күн жол жүргеннен кейін үш қыз алған үшеуі Көкжан батырдан бөлініп қалады. Көкжан батыр жалғыз өзі бір ауылға келсе, үлкен той болып жатыр екен. Естіген құлаққа қыз беделі жер жарат. Ай десе аузы, күн десе көзі бар. Бір байдың керемет керім алтын шашты сұлу қызы екен. Байдың шарты
алтын қабақты атып түсірген, балуанын күш асып жыққан кісіге қызын атастырмақ екен дейді. Жұрттың бірде-бірі байдың бұл шартын орындай алмапты. Тек шеттен келіп қосылған жолаушы Көкжан батыр ғана байдың шартын түгел орындап, қызын алады да Айдахарға жол тартады. Екеуі жол жүріп келе жатып, айдалада тұрған ақ отауды көреді. Ақ отаудың қасында сарқырап аққан үлкен өзен бар екен. Оның ар жағында алқа қотан тігілген шағала аппақ ауыл көрінеді. Сол иесіз ақ отауды паналап, Көкжан батыр мен қыз аң аулап күн көреді. Бір күні Көкжан батыр аң аулауға кеткенде, қыз өзеннің жағасында басын жууға барса, Еділдің ар жағынан бір кісі келіп, ол да басын жуады. Қыздың бір тал алтын шашы сумен ағып, жігіттің алдына барады. Шашты қолына ұстап, жігіт күркеде жатқан жалмауыз кемпірге алып келеді. Мынау менің айырылып кеткен әйелімнің алтын шашына ұқсайды. Менің әйелім болмаса егет. Ол біраздан бері Еділдің ар жағындағы ақ отауда белгісіз біреудің қолында көрінеді. Соны маған қалайда алып бер деп жалынады. Кемпір: жарайды, алып берейін. Тек маған бір алтын қайық, бір торсық шарап даярла дейді. Жігіт алтын қайығы мен шарабын даярлап кемпірге алып келеді. Кемпір шарабын алып қайықпен Еділдің ар жағына өтеді. Еділ жағасындағы қалың қамысқа қайығын байлап, отауда отырған қызға келеді. Келіп, аман саулықты сұрасқаннан кейін, одан қашан, қайдан, не үшін, кіммен келгенін сұрап біледі. Мынау ақорда менің үйім еді, рұқсатсыз кірдіңдер деп зіркілдейді кемпір. Қыз үндемейді. Айтпасаң өлтірем, ағаңның жанын айтсаң өлтірмеймін дейді. Жарайды, сұрайын, айтса дейді қыз. Кемпір келетін күнін айтып шығып кетеді. Көкжан батыр аңнан қайтып келеді. Қыз ағасынан: көке, осы сіздің жаныңыз қайда болады деп сұрайды. Ағасы айтпайды. Көкжан батыр тағы да аңға кетеді. Жалмауыз кемпір келіп: не білдің дейді. Қыз тұрып: көкем айтпады дейді. Залым кемпір қызға ақыл береді. Енді келгенде айтпаса, сен менің ағам емессің, мен сенің қарындасың емеспін деп жыла, сонда айтады дейді. Соны айтып, кемпір тағы кетіп қалады. Көкжан батыр аңнан қайтып келген соң, қыз сұрап еді, ағасы айтпады. Айтпаған соң, қыз жылады. Сонда Көкжан батыр ойланып: айтсам айтайын, жылап болмадың ғой дейді. Менің жаным оң жақ көрпенің астында, бәкінің ұшында. Тірі жанға тіс жарып айтушы болма дейді де, ертеңіне тағы аңға кетеді. Кемпір келіп сұрағанда қыз айтады: көкемнің жаны оң жақ көрпенің астында, бәкінің ұшында екен дейді. Оны естіп қуанған қу кемпір қызды шарап беріп мас қылып, оң жақ көрпенің астындағы бәкіні алып, отқа қыздырып, суға лақтырып жібереді. Естісінен айрылған қызды қайыққа салып, кемпір Еділдің ар жағына өтеді. Барысымен қызды алтын сарайға қамап тастайды. Сол уақытта баяғы бірге кеткен үш кісінің көңілдері қаяу, қабақтары кірбің тартып, бір сезік пайда болады. Сонда жұлдыздың санын білетін кісі: жарық жұлдыз ағып түсті. Көкжан батыр дүниеден өтіпті. Енді оның сүйегін іздеп табу керек дейді. Қарсақтың ізіне түсетін кісі Көкжан батырдың ізімен манағы ақ орданың үстінен шығады. Келсе, Көкжан батыр өліп жатыр екен. Балықтың санын білетін кісі балықтарын түгендесе, шортан жоқ екен. Ол дереу шешініп суға түсіп, Еділдің терең жерінен шортанды тауып алады. Үйге келіп шортанның ішін жарса, ішінен бәк шығады. Оны Көкжан батыр жатқан көрпенің оң жақ астына тығады. Сол уақытта қозғалғандай болады. Көкжан батырдың жаны екенін олар сонда біледі.
бәкін алып, отқа қыздырып, суға малады да, көрпенің астына қайта тығып қояды. Көкжан батыр оянып, қатты ұйықтап кеткен екенмін ғой деп, орнынан ұшып түрегеледі. Қарсақтың ізіне түсетін кісі. Жоқ, сен ұйықтаған жоқсың, өліп қалыпсың, біз тірілтіп алдық дейді. Соны айтып, олар қайтып кетеді. Енді Көкжан батыр қызды іздеп Еділдің ар жағына өтеді. Ауыл шетіндегі жерге келсе, бір кемпір отыр екен. Кемпірмен сөйлесіп, көп хабар естейді. Сол ауылда бір хан қызын ұзатайын деп жатыр екен. Көкжан батырдың тұлпары да сонда екен. Кемпірге Көкжан батыр өзінің кім екенін айтпайды. Шеше жүріңіз дейді. Тойға бірге барайық дейді батыр. Барсақ барайық дейді кемпір. Тойға барса, бәйге жарысы болғалы жатыр екен. Бәйгеге қосайын десе, Көкжан батырдың тұлпары маңайына тірі жанды жолатпайды. Мұны көрген Көкжан батыр, «Тұлпарды маған беріңіздер, мен мініп үйретіп берейін» дейді. Оның сөзін ешкім елемейді. «Сен түгіл әкеңдей кісі үйрет алмай жүр. Саған ондай өнер қайдан келді» дейді жұрт. Сұрап болмаған соң, ақырында атты береді. Көкжан батыр үстіне мінгенде тұлпар танып оқырнады. Жиналған жұрт оны да елең қылмайды. Көкжан батырдың қару-жарағы киімінің ішінде буыл екен. Тұлпарына мініп алып, қылышын қолға алып, айғайлап, «Үйрету олай емес, былай» деп шаба жөнеледі. Былай шығып бір сарайға келеді. Сарай жабық екен. Кілтін бұрап сындырып ашып қараса, ішінде мас боп жатқан қызды көреді. Көкжан қызды сарайдан алып шығады. Екеуі баяғы алтын қайыққа отырып, тұлпарды жүздіріп, Еділдің бергі жағына өтеді. Енді Көкжан батыр айдаһарды іздейді. Бірнеше ай жол жүріп, айдаһардың тұрған жеріне келсе, айдаһардың қасында торатты бір қара жігіт жатыр екен. Анадайдан көріп, қара жігітті Көкжан батыр атады. Қара жігіт қозғалмайды. Қанша атса да оғы дармайды. Ата, ата, батырдың оғы таусылады. Тіпті болмаған соң, Көкжан батыр қара жігіттің қасына келіп жөн сұрайды. «Мына сенің өлтірген айдаһарың менің досым еді. Сен оны неге өлтірдің?» дейді Көкжан батыр. «Мен неге өлтірмеймін? Мен адамның құрсағында жатқанда, ол менің әкемді алып кетіпті. Сондықтан мен оны өлтіріп, кегімді алдым» дейді қара жігіт. «Әкеңнің аты кім?» «Көкжан батыр». Сөйтсе, ол Көкжан батыр елден кеткенде іште қалған баласы екен. Әкелі балалы екеуі сол жерде құшақтасып, көрісіп, табысыпты. Аман есен еліне келіп, барша мұратына жетіпті. Тазша бала. Ертеде бір шал мен кемпір болыпты. Олардың үш баласы, бес ешкісі бар екен. Бір күні үлкен баласы басқа жерден пайда кәсіп қылуға талап етіп, өзіне тиген ешкісін сойып алып, етінен кемпір мен шалға бір түйірде берместен арқалап кетіпті. Келе жатып, бір өнерші байдыкіне кезігіпті. Бұл байға өнер үйренуге жалданыпты. Өнерші бай өте қатты жауыз адам екен. Ол жалданған жігітті бір сандыққа салып қойып, аштан өлтіріпті. Үйінде қалған ортаншы баласы бұл да өнер үйренбекке талап етіп, ол да ағасының кеткен жолымен кетіп, өнерші байға келіп жалданыпты. Өнерші бай оны да аштан өлтіріпті. Үшінші ұлы тасша бала, о да ағаларындай өзіне тиген енші ешкісін сойып алып, жарт етін әке шешесіне беріп, олардан ұрықсат алып жүріп кетіпті. Келе жатса, бір қора қойға шырапты. Бір қора қойдың қойшысына жолығып сұраса, бұл қойлар өнерші байдық екен. Қойшысы бір шал екен. Ол тасшадан сұрайды. «Балам, қайда барасың?» деп. Тасша бала жауап береді. «Өнер үйренуге барам» деп. Сонда шал тұрып айтады. «Балам, бұл сөзіңді ешкімге айтпа, өзің
өтірік айтпа, депті. Сонан соң, бұл бала шалдың айтқаны рас екен деп ойлап, өнерші байға барыпты. Байдың үйіне қонып, ертең жүрейін деп жатқанда, өнерші бай тасшадан сұрайды. «Балам, қайда барасың? Жолың болсын», депті. Тасшы бала жауап береді. «Мен өзіңде ер баласы жоққа еншілес боламын», деп. Сонда өнерші айтады. «Балам, сен қал, маған бала бол. Біздің бірақ құнан қойды сойып, той қылып, асық жілігін етімен өзің жеп қоярсың. Мен өзім жолаушы болармын», дейді де, өз жолына кетеді. Тасша бала, «Қош әке, жақсы бол», деп үйде қалады. Бұл өнерші байдың үйінде бір қызы бар екен. Қыз тасша балаға айтады. «Аға, сен асықты жілікті өзің жемей, керегенің басына іліп қой. Сонда бір ақ тазы келіп, жілікке ұмтылар. Сонда сен балтаны алып, тазыны өлтір», дейді. Мұнан соң тасша бала ақ құнан қойды сойып, той қылып, көршілерін шақырып, асықты жілігін өзі жемей, қыздың айтқанын қылып, кереге басына іліпті. Айтқанындай ақ тазы келіп, жілікке ұмтылыпты. Тасша бала балтаны жіберіп қалыпты. Бірақ балтасы тимей, ит қашып құтылып кетіпті. Өнерші бай үйіне қайтқан соң, тасша баланың мұндай істерді істегенін біліп, қатты ашу етіп, бұл итті аштан өлтірейін деп сандыққа салып қойыпты. Байдың бағанағы қызы әкесі жоқта сандықтың түбін тесіп, тамақ беріп, тасшаны тойындырып тұрыпты. Ол сандықта жатып, байдың неше түрлі сыйқыр өнерін үйрене беріпті. Бірнеше күндер өткен соң, тасшаның өз әкесі балаларын іздеп шығып, өнерші байдыкіне келіп сұрайды. «Бір тасша деген балам бар еді, соны көрдіңіз бе?» деп. Өнерші бай, «Көргенім жоқ» деп жауап береді. Бұлардың сөйлесіп тұрған сөздерін үйде сандықта жатқан тасша естіпті. Бай әлгіндей дегенде тасша, «Әке, мен мұндамын» деп ішінен айғайлапты. Даусынан баласын танып, байдың сандығынан шығарып алып, тасша мен әкесі үйіне қайтыпты. Тасша жолай әкесіне айтады. «Әке, мен қара құнан қой болайын, мойныма жіп тағып, жетектеп барып базарға сат, бірақ жібіңді алып қал», дейді. Баласы сол жерде айтқанынша қара құнан қой болады да, әкесі мойнына жіп тағып, базарға сатып, ақшасын алып, үйіне қайтады. Ертеңіне баласы өз қалпына түсіп әкесіне айтады. «Әке, мен қара жорға ат болайын, мені базарға апарып сат, пұлымды ал, бірақ шылбырыңды алып қал», дейді. Баласы айтқанша ат болып, әкесі базарға апарып сатып, шылбырын алып, үйіне қайтты. Ертесіне баласы тасша тағы өз қалпына түсіп, үйіне келіп, әкесіне айтады. «Әке, мен бір жез бұйдалы нар тайлақ болайын. Сен мені базарға апарып сат та, пұлымдал. Бірақ бұйдамды алып қалып, үйіне қайта бер», дейді. Тасша айтқанша тайлақ болып, әкесі базарға сатайын деп жетектеп келе жатса, алдынан баяғы өнерші бай шығыпты. Ол айтады, «Маған мынау тайлағыңды сат», деп. Тасша әкесі айтыпты, «Тайлағымның бағасы 100 ділда», деп. Сонда өнерші бай олардың айласын біліп, жаман оймен тайлақты 100 ділдаға сатып алыпты. Үйіне жетектеп келіп, баяғы қызын шақырып алып, «Мынау тайлақты ұстай тұр», депті де, өзі пышақ алып шығып, тайлақты бауыздайын деп үйіне жүгіріп кетіпті. Қыз әкесінің жаман ниетін біліп, бұл да пышақ ала шыққан екен. Әкесі үйге кірген кезде тайлақтың бұйдасын пышақпен қиып жіберіп, босатып қоя беріпті. Өнерші бай көре салып, үйіне қашып бара жатқан тайлақты қуыпты. Тасша сонда түлкі болып қашыпты. Өнерші бай тазы болып қуыпты. Өнерші бай жете берген кезде тасша түлкіден үйрек болып ұшыпты. Бай онда қаршыға болып қуыпты. Біраздан соң тасша торғай болып қашыпты. Онда бай қырғи болып соңына түсіпті. Онан соң тасша торғай қалыбына түсіп, ұшып келіп шарбаққа қонып отырыпты. Бай қырғи болып келіп таяла бергенде
taşşa korkup, şüberek bop jerge tüsüpti. Önerşibay kısı bolıp gelip şüberekti koluna alayın depti. Taşşa tarı bolıp şaşılıp kalıptı. Önerşibay tauk bop şokin dese, taşşa mısık bolıptı da tauk bolıp jürgen önerpaz baydın jelkesini giyip önünü öşürüptü. Söytüp, onun kızın alıp, muratına jetip.